Елімізде ұсақ құқық бұзушылықтар үшін айыппұл көлемі 30%-ға дейін қысқаруы мүмкін. Бүгін мәжілісте әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске енгізілетін өзгерістер бірінші оқылымда қаралды. Құжаттың шикі тұстары көп деген депутаттар жауапты министрліктерге жобаны екінші оқылымға дейін пысықтап келуге кеңес берді. Индира Бегайдар жалғастырады. Абайсыз жүріп айыппұл төлегендер көп, солардың бірі Беркінғали Құрманғазиев. Асығыс кетіп бара жатып, абайсызда ұсақ құқық бұзған. Өткен жылы мен келе жатып, қоқыс есігіне жеткізбей, қағаз тастап жүрдім, қағазым қоқыс есігіне жеткізбей, сыртта жүрдім. Сосын ұсақ әкімшілік құқық бұзу үшін мені бірден жазалап айыппұл салды. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексте келтірілген кішігірім залал үшін азамат жауапкершіліктен босатылатын туралы норма болған еді. Қолданыстағы кодексте және бүгін қарастырылған өзгерістерде бұл норма ескерілмеген. Әділет министрі кішігірім залалдың өлшемін айқындауға талпыныс болды, алайда әлі ешқандай өлшем жоқтығын айтты. Заң жобасын әзірлеуде кішігірім залалдың өлшемін айқындауға талпыныс жасадық. Өкінішке орай бұл мәселеде мемлекеттік органдармен өзара келісімге қол жеткізе алмадық. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Павлодар облысының кәсіпкерінен түскен хатты мысалға келтірді. Онда кәсіпкер 100 теңге лицензиялық алымын төлемеген үшін оған 318 мың теңге айыппұл салыныпты. Сіз қазір 2-3 мемлекеттік орган кішігірім залал не екенін айта алмай отыр дедіңіз. Оған 100 теңге қателесіп берді, ол барып төлеген. Келесі тексеруші сіз 100 теңге төлемедіңіз деп лицензиясын алады. 318 мың теңге айыппұл салады. Ал біз кәсіпкерлік үшін қолайлы жағдай жасап жатырмыз дейміз. Сондықтан бұл норманы бұл институтты қайтару керек, міндетті түрде. Необходимо этот институт вернуть. Надо рассмотреть. Зиян келтірілмесе жауапкершіліктен босатуға мүмкіндік беретін заң жобасын екінші оқылымда қарағанға дейін пысықтау қажеттігі атап өтілді. Құжатқа сәйкес кейбір ұсақ құқық бұзушылықтар үшін айыппұл көлемін 30%-ға төмендету ұсынылып отыр. Ал мәжіліс төрағасы ізгілендіру жақсы іс дегенмен тұтынушылардың құқығын қорғауымыз керек деді. Мәселен, сауданы құжатсыз жасау, Тараздан жүйесі ұсақ құқық бұзушылықтарға жазаны күшейту ұсынылып отыр. Саудагерлерге алданғандар дер кезінде арыз жазбайды. Биыл тек алданған 10 адамнан ғана шағым түсіпті. Тағы бір өзгеріс, әкімшілік құқық бұзғандарды қамаққа алу уақытын 3 сағаттан 24 сағатқа дейін ұзарту көзделіп отыр. Бұл да ертеңгі қосымша қаржынды талап етеді. Өйткені 3 сағаттан 24 сағатқа ұстайтын болсақ, оған ұстайтын орын керек. Және оны жағы біз қосымша бір жағы қамайтын орында ұстауымыз керек. Осы ішкі істер органдары соны қамтамасыз ете ала ма екен? Ертеңгісін тағы да бізге түрме саламыз деп ақша сұрап шығады. Бұл өзгерту кодекстің 53 бабына сәйкес келмейді, өйткені аяғы ауыр кәмелеттік жасқа толмағандар ескерілмепті. Үкімет мүшелеріне тек парламентке келгенде емес, жалпы заң жобасына мұқият болу керектігі айтылды. Депутаттар жол ережесін бұзып жазадан құтылып кететін шетелдіктер туралы да мәселе көтерді. Мәселен, бір автомобиль жылдамдық өлшеу құралдарына 22 рет түсіп, оған салынған айыппұлдар көлемі 500 000-нан асып кетсе де, оған ешқандай жаза қолданылмаған. Жалпы құжатты талқылау үшін 100-ден астам отырыс өтті. 1200 түзету қаралып, оның 40%-ы енгізіліп отыр. Бүгін депутаттар айтқан сын ескертпелер назарға алынып, екінші оқылымда құжат қайта қаралады. Индира Бегайдар, Сапар Ақынқалжан, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.